Вау, құрбым, мына әдемі ғой. Кеттік. Сәлеметсіздер ме? Сіздер осы жаққа сағат 12-ге деп заказ алып қойып едіңіздер ғой, иә? Қош келдіңіздер. Мен сіздерге бірінші таныстырып шығайын. Құрбым, сен өздерін таныстыра беріңдер, мен заттарды реттей берейін. Жарайды, жүріңіз. Міне, мынау сіздердің жататын орындарыңыз. Мына шетте сіз шомылып, неше түрлі заттар істейсіздер, міне. Мен ана жақта отыратын боламын. Жарайды. Міне, заттарды орналастырдым. Енді құрбым екеуміз киінейік. Кел, құрбым, киінейік. Жарайды. Бірінші бассейнге түсіп алмадық па, иә? Жарайды. Мен мына киімді киемін. Міне. Құрбым, жүр кет. А, айтпақшы, мен наушник шешпеппін ғой. Жүр, кеттік, құрбым. Мен аяқтан сырғанап алайын. Кеттік. Уй. Ой. Ё-моё, мынаны қараңдар. Құрбым. Құрбым, мен бір зат тауып алдым. Ол не зат, құрбым? Жүрші, мен саған көрсетемін. Жарайды. Міне, артымнан ер. Мынаны қара. Ё-моё, құрбым, не болуы мүмкін? Сәлеметсіздер ме? Бұл жаққа жолауға болмайды. Бұл құпия жер. Бұл құпия жердің кілтін тапсаңыздар, бұл құпия сандық сіздердікі болады. Жарайды, біз бұны табамыз әлбетте. Достар, бұл бірінші бөлім. Біздің екінші бөлімімізді көріңіздер. Жүр, құрбым, іздеп көрейік жан-жақтан. Мен мынаған отырып іздеп көрейін. Мына жақта да бар ма екен? Онда мен мына жақтардан іздейін. Бәлкім үйдің ішінде болар. Ой, ұйықтап қалыппын ғой. Мына жақта болар бәлкім. Мына жақта жүріп көрейін. Мына жақта болар. Бұл жақта жоқ екен. Айтпақшы, сіз мына жақтың кілтін көрмеп пе едіңіз? Ана жақ сандықтың кілтін. Мен сіздерге айтпаймын, бұл құпия, жарайды. Өзіміз тауып аламыз онда. Бұл жақта жоқ екен. Мына жақтарды қарап көрейін. Вау, мына жақта әдемі. Келгенімізге өкінбедік. Шынымен де әдемі екен. Мына жақта жоқ. Мынаның ішінде бір болады. Мына жақта да жоқ. Мә, менің қарным ашып кетті. Құрбым, қарным ашып кетті. Жүрші, тамақ ішіп алайық. Жарайды. Мына жерде тұрып ақ іше салайықшы. Міне, вау. Міне, нан сен же. Міне, компьютер кесе қояйық. Міне. Бүгінге осы компьютер жей салайық. Мыналарды сала салайықшы. Айтпақшы, сокты алу керек еді, иә? Мына компьютер сияқты жеп көрейінші. Вау, мынау еще ашылады екен. Дәмді екен. Мә, мен ішейін. Мен де ішейін. Дәмді шығар, иә? Иә, мен сен жем. Қақ, несін ашып алайын. Вау, мына чупа-чуп. Ой, балмұздақ екен. Ой, балмұздақ бүгінге көп алып қойыппыз, иә, құрбым? Иә. Не? Все, құрбым, тамақтанып болды. Енді заттарды реттей салайық. Мына жерге қоя салайық. Жүр, кеттік, іздеуді бастайық. Мен шомылайын, алайыншы. Вау, түн батып кетіпті ғой, ұйықтап алайық, құрбым. Жарайды. Құрбым, таң атыпты, тұр. Мә, құрбым, сен не деген ерте тұрып аласың? Айтпақшы, ана кілтті іздеуді жалғастыра... А, тоқта, таңғы ас ішіп алайық. Жарайды, құрбым. Бүгін таңғы асқа ана сок ішпей қояйықшы. Бүгін таңғы асқа мороженое жейік. Жарайды, міне. Ой, бір сок бар еді ғой. А, міне тұр екен. Ой, мыналар шыға берді ғой. Ой. Тамақтарды стол үстіне шығарып қояйық, иә. Мыналар жерде тұра берсін салқындап. Ой, мыналардың бәріне толтырып тастаппын ғой. Бопты, бола берсін. Міне, кілт жеп алайын мен. Мынаны ішіп ал. Мен де ішейінші. Мә, мыналарды жейік екеуміз. Мен тағы біреу ішемін. Түйе, таңғы асымызды тойып тұрып ішіп алдық. Жүр, кілт жалғастырайық. Жарайды. Құрбым, кілт іздемей іздейік па, әлде іздемейік па? Нұра, құрбым, бұл өте маңызды. Іздейік, ішінен не шығады, бәлкім алтын шығар. Одан сайын бәйгеміз ғой алтын шықса. Иә, құрбым, дұрыс айтасың. Онда бірінші шомылып алайық, сосын барып іздейік. Жарайды. Кеттік онда. Уи. Кел, құрбым, батутқа секірейік. Уи, уи. Құрбым, айтпақшы да, екеуміз батутқа секіріп кетіппіз. Айтпақшы, кілт іздейік та. Жарайды. Достар, біздің екінші бөлімді көріңіздер. Екінші бөлімде біз сандықты кілтін тауып, сандықты ашамыз.